Бул Абайдын музыкалык мураларына келген кезде биз өтө сак карауыбыз керек. Алак этип бул каламды болдум элем кеткенин. Абайдын өзүнүн нактылуу әуени менен чыккан әндер. Одан кийин Абайдын сөзүнө жазылган кийинки заман әндердин экөөнүн сын айтканда аражигин ажыратуу деген мына биздин музыка тануу саласында кенжелеу калган. Қазақ не айтса да, не жазса да сүйенетін бір тұлға бар. Ол Абай. Абайдың бір өлеңін, бір әнін білмейтін қазақ жоқ шығар. Армағайын, эфирде дала сазы. Бүгінгі хабарымыз Абай әндеріне арналады. Құрметті қонақтар, қош келдіңіздер. Әңгімені адам бастайықшы. Енді біз Абай атамызды ақын ретінде өте жақсы білеміз. Композитор жағынан әңгіме қозғасақ. Абайдың композиторлығы жөнінде ең алғаш үлкен пікір білдірген, үлкен мақала жазған, толымды дүние айтқан әндеріне, ол әндерінің жалпы бұрынғы біздің халық әндеріне, е болмаса сал серілер әндеріне не үшін ұқсамайтындығы жөнінде кең толғап жазған, талдап жазған мына Ахмет Жұбанов. Ахмет Жұбанов мысалы Мұхтар әуезовтің өзі жалпы Абай шығармашылығының үш ерекшелігін айтады. Мысалы Абай өзіне дейінгі халық мұрасын жақсы білген, сосын шығыс әдебиетін жақсы білген, Европа әдебиетін де жақсы білген деп айтса, кім Ахмет Жұбанов та осыған ұқсас жаңа пікір білдіреді. Абайдың әндерінің ерекше болатын себебі оның поэзиясындағы өрнектер, оның поэзиясындағы бедер, өлшемдердің өзгеруі. Бұрынғы қазақ өлеңдерінде тұрақты жаңа 11 буынды өлең емес, әртүрлі формадың өлең жалпы өлеңнің құрылысының, өлең формасының өзгеруі әннің де өзгеше түрленуіне әкелді дейді. Және сонымен қатар Абай осы мына орыс музыкасынан да алғаны жоқ емес. Орыс романстары, Европаның романстарынан көп үлгі алған деген пікір айтады. Абайдың әндерінің таралуы ең бірінші мен ойлаймын, осы сөзінің құдіреті мекен деп ойлаймын. Абайдың сөздегі құдіреті, өлеңдегі бұрын болмаған құбылыстар, осы сөзге ғашық болу арқылы Абайдың әндерінде бірден жаттап алып кеткен. Және де Абайдың өзінің жеке өзінің лабораториясын да бұл жерде ұмытпауымыз керек. Абайдың төңірегінде кімдер болды? Әсет болды, Мұқа болды, Әлмағамбет болды. Тіпті өзінің кіші жары әйгерімнің өзі үлкен әнші болған мысалы. Ол жерде көптеген жаңағы аспаптарда ойнаған оларда. Жаңағы Тұрсын Жұртбаев ағамыз өзінің еңбегінде, жаңағы бесігіңді түзе деген еңбегінде сонда жаңағы полонездердің ойын алғанды, түрік марштардың ойын алғандығы жөнінде жазылады. Тіпті Абайдың өлеңдерінің кезінде қолы жеткендер жаңағы ақысын беріп ұзатылған қыздың жасау ретінде жіберіп отырған. Әнін үйренгендер Абайдың өзінің әнімен айтса, үйренбегендер сол Абайдың сөзінің халықтыға өңге салып тарата берген. Міне осы арқылы қазақ даласына Абайдың әндері көп таралған. Бірақ бізге нақты жетіп отырғаны бүгінде 24 ән. Ал Абайдың жаңағы осы халықтық нұсқадағы халық әндері болып таралып кеткен, көптеген сөздерімен айтылып кеткен әндер одан да көп. Абайдың өзінің бізге жетпей қалған қаншама әндері бар. Осылай деп айтуға болады енді. Иә, Еркін аға, кейбір деректерге сүйенсек, Абайдың 60-қа жуық әні бар дейді. Жоқ, бұл жерде Абайға 60-қа жуық әні бар деген бұл мынандай нәрсе. Бұның көбейіп кетіп отырған себебі бұл нұсқаларын, нұсқалары, вариант дейміз ғой, түрлерін, барлығын қосып жіберген. Тіпті бұл 60 деп отырғандарыңыз бұл 1986 жылы Ерзаковичтің құрастырған
Айттым сәлем қаламқа жинағында 65 ән үш күй енген, сонымен 68 шығарма. Мысалы 8 аяқтың ол жерде 8 түрі жүр. 8 түр деп берген. Көзімнің қарасының 2 түрі бар. Енді ол өзі болса болмасын, өзі 2 түрі бар. Тағысындағы сұрғылт тұманың 3 түрі деген секілді 3 нұсқасы. Сондай дүниемен бұл көбейіп кеткен. Абайдың 175 жылдығына байланысты Әуезов атындағы әдебиет және өнер институты Абайдың академиялық жинағын құрастырып шықты. Бұл жинақ бұрынғы жинақтардан өте бөлек болды. Бұрын Абайдың жинағы өзі 2 томдық болды ғой. Ең алғаш Абайдың жинағы 1909 жылы жаңағы жарық көрсе, жаңағы Кәкітай мен Тұрағұлдың құрастыруымен Санкт-Петербургтен Бараганскийдің баспасынан шықты. Одан кейін 22 жылдары 33-те жаңағы 40-45 жылдары 54-77 тағы солай жинақ, сонда бір 10-11 академиялық жинақ шықты. Сол жинақтан 95 жыл 150 жылдықтан кейін шығып тұрған академиялық жинақ. Сол құрамның ішінде мен болдым. Мен бұл жолы Абайдың музыкалық мұраларына түсінік жазып шықтым. Абайдың музыкалық мұрасына қатысты не бар? Солардың барлығын ештеңе қалдырмай қарастырдым. Өйткені Абайдың ең алғаш әні 1919-22 жылдардың арасында ең алғаш Альвин Бенбойс отаға түсірген. Сол уақыттан бастап 2020 жылдардың аралығындағы бүкіл материалдар қарастырылды. Түгелін пайдаландым десем болады. Абайдың әндеріне қатысты дүниелер 100-дің үстінен бірақ шықты бұл. Енді оның барлығын қалай Абайдікі деп айта береміз. Соның ішінен іріктеп Абайдың өзінің ұрпағының орындағаны ең бірінші ескерілген нәрсе осы болды. Сосын бұрынғы Жүсіпбек Елебеков секілді, Әміре Қашаубаев секілді, я болмаса Абайды зерттеген Мұхтар Әуезовтің орындауындағы әндер, Әрхам Ысқақовтың осындай жаңағы өзінің ұрпақтарының және бұрынғы ескі әншілерінің орындауында Абайдың стиліне келеді ау деген әндердің ішінен 24 әнді ғана іріктеп алдық. Ал жаңағы 100 неше әндердің барлығы түсініктерге беріліп, әрқайсының нотасы беріліп, оларға салыстырмалы жаңағы түсінік берілді. Сөйтіп жаңағы шықтық. Абайдың қандай ән тыңдаймыз сіздің орындауыңызда? Бүгін қандай ән алып келдіңіз? Енді Абайдың бүгінгі күнге дейін өзі бір санаулы әндер айтылып жүр. 10 әннің төңірегінде. 12 әндей айтылып жүр. 10-12 ән ғана айтылып жүр. Ал енді осы ән жинаққа мен 24 ән деп тоқталдым. Енді қазір орындап беретін ән бұрын орындалмаған «Өлсім орным қара жер сіз болмай ма» деген ән. Өлсем орным қара жерсіз болмай ма, өткір тіл бір үй алшақ қыз болмай ма, махаббат ғадауатпен майдандасқан, қайран менің жүрегім мұз болмай ма. Амалсыз тағдыр бір күн кез болмай ма, біреуге жай біреуге тез болмай ма, асау жүрек аяғаны шалыс басқан, ебін табып артқа қай сөз болмай ма. Сонда жауап бер алман мен бейшара, еркін тиер сіздерге байқап қара, екі күймек бір жаңғауы әділетті, қаны қара бір жанма жаны жара. Түбіне терең бойлау, мен бір жұмбақ адаммын оны дойлау, соқтық бала
Sokmak sazı yerde üstü. Man men jalgız alısta köne koyma. Eşim tolgan u men ört sırtım dürdü. Мен келмеске кетермін түгіндірмей. Өлің шіркін өсікшілі жұртқа жайыр. Тоқтатайын сырымда айта бермей. Ой бәрек. Міне бұл ән со Әрхан Ысқақовтың орындауында жеткен, ешқандай нұсқа, ешқандай түрге бөлінбеген. Осы бірақ нұсқа сол 40-шы жылғы жинаққа, академиялық жинаққа қалай берілген, сол 54-ші жылға да, 86-шы жылғы жинақта да осы бірақ нұсқасы берілген. Сол стилистика жағынан қарасаңызда, стиль жағынан қарасаңызда, біз абай әндері аса көп бір биік айғайды қажет етпейді, баяу, қоңыр айтылады. Негізгі нұсқасы осы болса керек деп ойлаймыз енді. Жәнібек Кәрменов ағамыз дүниеден күні кеше ғана өткен адам, иә? Мысалы, Кенжебек Күмісбеков, Әбілахат Еспаев, Сыдық Мұхамеджан сияқты біздің кейінгі заман жазған композиторлар бар ғой Абайдың сөзіне. Соның өзі Абайдың әні болып қазір айтылып кетіп жатыр, иә? Мысалы, бұлай қарасаңыз, енді бұл жерде Абай атамыздың сөзінің құдіреті. Ақындығы Абай атамыздың мықты ғой. Сонда ана сөздің құдіреті басып, Абайдың әуенінің өзі Абайға атай жығылып, Абайдың әні болып айтылды. Сөздің өзі тартады, оған бөлек Абайдың сөзінің өзі бір анау-мынау жеңіленді қабылдамайды ғой. Қазір сен айтып отырған. Ал енді мысалы жаңа айтып кеттіңіз. Абай атамыздың алғашқы әндерін зерттелгеннен бері қаншама жылдар өтті. Осы екі орталықта да Абайдың сөзіне әуен жазған адамдар көп болды. Ал оны біз күні кеше өткен композиторлардың өзін Абайдікі деп отырмыз. Сондықтан да жол жөнекей көп адамдар бұл Абайдың сөзіне әуен жазып, ән жазған. Сондықтан да бұл жерде Абайдың өзінің нақтылы әуенімен шыққан әндер. Одан кейін Абайдың сөзіне жазылған кейінгі заман әндерінің екеуінің сіз айтқанда аражігін ажырату деген мына біздің музыкатану саласында кенжелеу қалған. Мысалы, Абайдың ақындығын зерттеген көп біздің ұлы ғұламаларымыз, иә, Мұхтар әуезовтен бастап кезіндегі ақын жазушыларымыз терең зерттеді. Ал мына музыкалық мұрасына келген кезде бұл жаңағы осы Абайдың өзінің әуенімен шыққан әндер қайсысы? Я болмаса Абайдың сөзіне жазылған басқа да композиторлардың әндері дегенде осы арада шын айтқанда көп уақытқа дейін бұл қолға алынмай кеткен мәселе болатын. Сонда осы ерекеңнің мен қарап шықтым кітапты, риза болғаным сонда. Сол екі орталықтағы жаңағы зерттеулерді өте терең неде жүргізгенде, иә, енді болашақта ара жігін ажырата жатады деп ойлаймын. Абайдың әйтпесе бізге шамасы бір өзінің нақтылы мықты шығарған бір 12 әні ғана көбінесе айтылады. Иә. Одан да көп қой Абай атамыздың әндері. Бірақ дегенмен де жаңағы Абай атамыздың әні қайсы, сөзіне жазылған әндер қайсы, сол ара жігі ашылмағаннан кейін кішкене даулы мәселелер де болды. Дұрыс айтасыз, Мұрат аға. Көбейіп тұрғанның өзі жаңа түрге бөлінді. Татьянаның 6 түрі бар, сегіз аяқтың екінші түрі Хабиба апамыздың айту варианты бойынша. Мысалға көп қой. 86 жылғы жинаққа «Жарқ етпес қара көңілім» Сыдық Мұхамеджановтың әні кіріп кеткен. Әбілахат Еспаевтың «Өзгеге көңілім тоярсың» Абайдың сөзіне жазылған әні кіріп кеткен. Ал енді Айқап журналында ма Мұстақым Малдыбаев деген ағамыз мақала жазған екен. Сонда сол мақалада «Жарқ етпесті» Әлмағамбет Қапсәлемов келіп орындағаны жүзде сол мақала 25-ші жылғы мақалада жазылған. Яғни «Жарқ етпестің» өзінің әуені болған. Бізге бірақ Абайдың өз әуені болған. Өз әуені болған, иә. Енді осы нәрсе жаңа Мұраттың айтып отырғаны өте дұрыс нәрсе. Дұрыс ақ. Мысалы, мен бұл жинаққа мысалы сегіз аяқтың мен өзі түр деп бөлдім де, мысалы түр деген ән бір біріне ұқсамайды. Сегіз аяқ, қазіргі айтып жүрген сегіз аяқ, Хабиб апамыздың сегіз аяқ, Темірболат Арғынбаевтың жеткізген сегіз аяғы, сосын ең алғаш мен бойынша жазып алған сегіз аяқ. Иә, енді осы төрт сегіз аяқ әр қайсының бір бір варианты шыққан. Бұлардың барлығын түсініктерге бергенмен, бірақ бұны сегіз аяқ, мынау Абайдың сегіз аяғы деп жинақтың негізгі бөліміне қоспадым мен.
Мысалы, бұлардың барлығын көбейте берсек, мысалы, онда бұл дұрыс болмайды деп ойлаймын мен. Мен мысалы, тіпті кеше ғана берген Қабиб апамыздың да мен негізгі жинаққа қоспадым. Өйткені ана зерттеп келген кезде Шыңғыстау, Семей өңірінен жиналған 8 аяқтардың барлығы бүгінгі айтып жүрген 8 аяқтар екен. Соған қарағанда со 8 аяқ осы бірақ тұр болса керек. Бұл Абайдың музыкалық мұраларына келген кезде біз өте сақ қарауымыз керек. Абайдың қанша күйі бізге жетті? Қандай-қандай күйлер бар? Осы жайында әңгіме қозғасақ. Мен негізі Абай атамыздың көбінесе әндер тарады ғой арасында. Енді өзінің сөзінде де бар ғой. Ақылдының сөзіндей ойлы күйді тыңдағанда көңілдің өсері бар деп Абай. Енді осы мына 80 жылдары, 1980 жылдары Айса Сармурзин деген күйшіден Шығыс Қазақстан облысында. Содан Дуәли Бекент деген ағамыз болды кезінде. Күй өнерін тереңдетеді деген адам. Өз шертпеген шебері болған адам. Сол кісі жазып алып, алғаш жариялады Абайдың күйлерін. Енді Абай атамыздың жалпы өзі шүшекті домбыра пайдаланған ғой көбісі. Абай атамыздың музейінде де сақталып тұр. Мына Алматыда мұражайда да тұр Абай атамыздың домбыралары. Ал енді мына осы Абай атамыздың Қайса Сармұрзинның орындауында екі күйі. Тор жорға, одан кейін май түрі. Тор жорға Абай жолында бар. Мұхтар әуезовтің Абай жолында эпопеясында бар Тор жорға туралы Абай. Ал енді мына май түні деген күй, бұның әуенін қарап отырсаңыз, бұның ішінде Абайдың көзімнің қарасы деген әнінің кейбір элементтері байқалады. Айттым сәлем қалам қас әнінің кейбір мына әуендік эпизодтары бой көрсетті. Ал егер кезінде адамдар, зерттеушілер болды, бұл Абай енді күй шығармаған, кейінгі біреулердің шығарған күйлер болуы мүмкін Абайға телінген деген сияқты. Бірақ енді бұл жерде мынандай мәселені ескеру керек. Абайдың өзіне тән әуен бар, өзіне тән сарын бар. Әр композитордың өзінің қолтаңбасы болады ғой. Мысалы мына май түнін қазір тыңдап отырсаңыз әуен, Абайдың негізгі жаңағы әндерінің әуендері бұл жерде бой көрсетті. Мен қазір май түнін орындап берейін. Бәрекелді, марқа. Негізінен Абай атамыз үш шек домбырамен орындаған, мен енді екі шек домбырамен орындап берейін. Енді қазақ даласында Абай атамыздың тағы да бір кеңінен таралған әнінің бірі Татьянаның хаты. Ардақ апай, бұл әннің кең таралуына не себеп болды, оның қандай сыры бар? Сол жөнінде айтыңызшы. Енді Татьянаның хаты деп осы уақытқа дейін біз айтып келеміз. Тәңір қосқан жар едің сен деп басталатын. Бұл негізі
Абай атамыздың Пушкиннен аударған жаңағы Татьянаның сөзі. Негізі хаты деген Татьянаның хатыны, оның сөзі басталады. Амал жоқ, қайттым білдірмей деп басталатын. Осы нағыз Татьянаның хаты. Енді ел ішінде бұл Татьянаның жаңа хаты деп жүргеніміз Тәтістің әмпі деп те аталады. Енді бұның тарихы жалпы енді Татьяна Онегинге ғашық болады. Оны сіздер тарихтан жақсы білесіздер. Бірақ қосыла алмайды. Онегиннің көңілі басқада болады. Бірақ Татьяна өзі кейін тұрмысқа шығып, үйлі баранды болғаннан кейін бір кездері қаншама жылдар өткеннен кейін Онегинмен кездеседі. Бірақ Онегин өмірде жаңағы махаббатта жолы болмай, Татьянаға ғашықтық сезімін білдіреді ғой. Бірақ Татьяна енді ол кезде тұрмыстағы адам. Бұл енді бір жағынан қарасаңыз, Татьянаның жаңағы Онегинге жазған хатының өзі сол Татьянаның батылдығын, өр мінезділігін, Онегинге ғашықтығын білдіріп, жаңағыдай осындай хат жазады ғой. Енді осы Татьянаның сөзі деген әні, енді Тәтіштің әні. Тәтіштің әні. Осыны орындап берейік. Мархабат. Шіркіні, рахмет сізге. Қажы би, бүгінген тақырыпты білесіз. Абай атамыздың шығармашылығы, Абай, композитор Абайдың әндері. Сіз қандай туындымен келдіңіз? Мен қазір Абай атамыздың «Қор болды жаным» деген ән әкеп отырмын. Тұрсынғазы Рахимовтың орындауында. Сон орнап дейін. Бұл жөнінде мен бір нәрсе айта кеткім келіп отыр. Бұл мына «Қор болды жаным» деген әнде бізге бірнеше нұсқада жеткен. Ең бірінші бұл әнді Әміре Қашаубаевтан Брусиловский жазып алған 34-ші жылдары. Бізде қазір сондан бе Әміренің нұсқасын мен енді шәкірдім болғаннан кейін Қажы биге үйреттім.
sensiz de menim köhnüm. Yek bittav kalam, tağdırdan kelgen soğuk. Tağdır etse hal. Sayray bir telim, sargaygan son bol tepten. Bögülü dav belim, çartaygan son кете береді ғой. Е бар қарай кете береді. Бұл қор болды жаным деген ән және де біз мына дәстүрлі әншілер тарапынан өз көп орынды болған жоқ. Бір қызығы бұны мына опера әншілері жаңағы олар орындаған. Бұл әндер жаңағы кешегі Абай операсына енді. Өз ана кімнің Латиф комедия естеліктерінде өз айтады. Мына дәстүрлі әншілер сол Тұрсын қазы ағамыз қана орындады кәдімгі кәсіби әншілер. Қазіргі заманның әншілерінен. Ал оған дейінгі Жүсіпбек Елебек, не болмаса басқа әншілердің орындауында бізге жетпей қалып отыр бұл әндер. Рахмет аға. Дәстүр сабақтастығын жалғап Абай атамыздың әндерін орындап жүрген қаншама жас әншілер бар, иә? Солардың бірі ортамызға келіп отырған Дана қарындасымыз. Дана, бүгін Абай атамыздың қандай әнін алып келдің? Абай атамыздың «Сүйсіне алмадым, сүймедім» деген. Тамаша. Ендеше сол әнге кезек берейік. Қуаныш, мен осы жерде бір комментарий бере кеткім келіп отыр бұл әнге. Иә? Иә. Бұл ән екі адамның орындауында жеткен. Ең алғаш бұл әнді Латиф комедиге, Борис Ерзаковичтерге ең алғаш бұл Мұхтар Әуезовтің орындауында жеткен. Кейіннен бұл әнді жаңағы Мәкен Мұхамеджанов апамыз жеткізген. Сонымен бұл әннің қазір екі нұсқасы бар. Түр емес, екі нұсқасы. Ал енді жалпы бұл өлең ретінде Абайда өзі бірақ шумақ өлең. Сонда ән бірақ шумақ. Ал енді бір қызығы бұны Мәкен апамыз сол бір шумақты екі қайталап айтқан екен. Мәкен Мұхамеджанов апамыз өзі негізі ерекше музыкант, табы тума, өз музыкалық біліміз болмаса да әншілігі, мына музыканы қабылдау қабілеті, түйсінуі, түсінуі ерекше болған бір өзінше бөлек бір иірімнен, бөлекше бір өрнекпен орындайды. Мен сол мына Мәкен апамыздың орындауындағы нұсқасын Данаға үйреткен едім, соны орындап бердім. Тамаша, тұнып тұрған лирика. Керемет енді не? Керемет, өте керемет, Еркін аға. Құлақтан кіріп бойдалар әсем ән мен тәтті күй. Көңілге түрлі ой салар әнді сүйсең менше сүй. Абай атамыз айтпақшы, қазақ даласында есті әндер көп болсын.
дала сазы жадымыздан кетпесін. Келесі аптада аман есен жүздесейік.